Assalamu alaikum dostlar. Tokyo Olimpiyadası şıgarımlarda jalgastıramız. Kezekte boks emes. Grek-Rim küresi. Künü кеше Grek-Rim palvandarı öz jarıstarın bastadı. Ökünüşke qaray 60 kilo salmakta jerlesimiz Meranbek Aynagulov jeñilis tapdı. Bugün Demiu Jadıraev bawırımız ol da jarısta bastagan bolatın. Ökünüşke oray alğaşkı aynalımda alan kesinden ıtılıp kaldı. Osu jönünde, jalpı Grek-Rim küresi jönünde kezekte konağımda şakırıp oturmın. Kazak'tın dağıtı palvanı, Aziya'nın şempionu, Aziya oyundarının jüldegeri, jastar arasında alem şempion atanğan bawırımız Doshan Kartaka. Assalamu alaikum Doshan. Wa alaikum assalam. Kalaysındar, amansındar. Olimpiyadanı tamaşalap atırmız. Ya aman esenbiz ya. Tamaşalap atırıq taŋertən. Jette turıp alıp jankörlük tanıtıp iştey. Balvanlar bütün sport. Jalpı barlıq sportta qadağalaysızlar go. Biz degende misal üçin öyleymiz go. Boksçılar tek qana boksta, balvanlar tek qana küresti degen sekildi. Ya barlıq sportların körip baqılıp körip jatırmız. Жақсы. Енді Демиу Жадыраев 77 келі салмақта бақ сынады. Алғашқы айналымда Жапон палуанымен шықты. 5-те 3 есе минут ұтылды. Жалпы белдесу жөнінде не айтасың? Пікіріңді білдірсең. Белдесу жөнінде енді ойлаған мен шыны керек Демиу бірінші круктан Жапон палуанын оңай емес болса да енді отат деп келесі крукқа өтіп негіз ұтат деп ойлап едім енді сенгеміз сол жағынан келесі грубы отса осы жақында Түркияда өткен турнирде деме әлем чемпионы болған венгриялық Томас Лоренспен кездесетін еді оны ұтқан болатын осы бір екі ай бұрын мына жеребені көрген кезде ойлап едім бір жоқ дегенде үштікке жақын болып тұр деп демеуді енді күресін айтатын иә Күресін айта беріңіз. Күресі енді демеу бұрынғыдай өзін күресімен күресін көрсеткен жоқ деп ойлаймын осы олимпиадада. Оған енді себеп білмеймін қандай себеп, әртүрлі себептер бар. Енді өзінің ойымша психологиялық тұрғыда дайын емес болған сияқты демеу. Жалпы әр ойын алдында құрамада психолог бар ғой, жұмыс жасайсыздар ғой негізі. Бұл Bir palvandardın psikologu bölük bulama, hadi barlık sporttun psikologlar bir bulama. Yok, psikolog degen yok koy bizde, küreste. Именно bizim Grek-Rim küresinde psikolog degen yok. Ol jaygana psikolog bolmak керек, ol işte sportivni psikolog bolmak керек. Onda Kazakstan'da müldem yok деп айтуға барлық спорт түрінен де спорттық психолог, спортивный психолог деген сондай мамандар бізде өте жок, жоқтың қасы ғой. Жалпы енді психолог деген ағалары болады, дем беретін ағалары болады, рух беретін ағалары болады. Солардың сөзі қамшы болады деген, ол да бір жағынан психологияға жатқызуға болады ғой, психологтарға. Иә, олай, оларда иә, әсер етеді әрине. Ағалардың деме арттан демеп қолдағандары. Бірақ именно жаңа психолог маман жұмыс істесе, онда басқандай нәтиже болады деп ойлаймын. Мен өткен өз басымнан өткен Rio Olimpiadasının alında, Әлем чемпионатында жаттықтырушым Георгий Цурцуме өз кішігірім тренерлерді психолог болу керек қой негізі жаттықтырушыларды. Жақсы психологиямен бардым Әлем чемпионатына. Ал Олимпиадаға барғанда же жаңағыдай психологически же дайын болған жоқпын да. Ондай аренаға шыққаннан кейін сондайға үйрететін мамандар керек деп ойлаймын бізге. Ондай аренаға шығып қаншама халықтың алдында өнер көрсетіп бүкіл арттан давление отырып тұрады ғой 18 миллион мысалы халық Қазақстанда соның барлығы қарап отыр ертең ұтылып қалсам не болады деген неше түрлі ойлар мазалайды мысалы спортшыларды сондайларды жеңе білетін сол өз өзін жеңе білетін спортшыларға сөйтіп рух беретін сондай мамандар қажет деп ойлаймын біздің спортқа қазіргі таңда жақсы енді бұл ерекшелігі Bu Tokyo Olimpiyadasında her salmakta
Жалпы 6 салмак кой, ар салмакта 16 палуандан күрөшүп жатыр. Мурун Риода багана өзүң айттың 19 палуан күрөштү деп, негизи бир палуан көбүрөк белдесет, бир палуан аз белдесет күтүп отурат. Бул кедергисин келтиреди го канча деген мен. Мисалы үчүн Әрине. Мысалға, 16, қазір 16 уже бәрі дайын тұрады да, 16, онан кейін 8 қалады, 4-теу, 2-теу, сонан кейін финал. Ал ол кезде, мысалға, 19 ба, 18 адамнан болған. Мысалға, 15 адам демалып тұрады, 14 ма, соның қалған 4-теу көрсетті мысалға. Соны 16-ға іріктеп алып келеді ғой. Сол кезде қарап тұрсам, басқа спортшылардан қарағанда бір схватка артырақ жасайсын. Оның өзі үлкен әсер етеді ол жерде. Бір күнде мысалға 4 рет белдесіп жатсаң ол психологиялық тұрғыда, мысалы, физикалық тұрғыда да өте әсерін тигізеді. Қазіргі мысалы 16-ға іріктеп алып келген өте жақсы болды деп ойлаймын өзім. Жақсы. Енді мына жерде жалпы орта салмақта әр уақытта бәсеке өте күшті. Жеңіл салмақта және орта салмақта, енді ауыр салмақта ондай қатты бәсеке болмайды. Нақты бір 3-4 палуан болады. А негізі осы 60'dan bastap sonra 97'ye şeyin endi bir 3-4 salmak negizi bäsekege tolu bolat. Osa 77'ye tüsüp jatkan palwandardı tanıysın ba? Bular men kaysısımen küreskensin? Misal üçin alğaşkı aylanda Azerbaycandık Guseynov jeñiske jetti. Sodan keyin tağı bir quwantarlıq jağday men özim quwanam mına kırgız ağayındardıñ palwandarı soñ kezler öte jaqsı күресіп жүр, белдесіп жүр. Мысалы үшін бүгін сынға түскен Ақжол Махмудов жартылай финалға жолдама алды және әр қарсыласын айқын басымдықпен жеңіп жатыр. Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі қарап тұрсақ, мысалы Рио Олимпиадасында күресті ғой, бірінші, екінші, үшінші орын алғандар қазір бұл олимпиадада жоқ мүлде. Жаңа поколение, жаңа буындар мынау қазір күресіп жатқан. Жаңа сіз айтқан Хусейнпен өзім күрескем. Қазы күресіп жатқандардың ішінен сол Хусейнпен ғана күрестім ғой, шынымды айтсам. 2011 жылы тұққан болатын ол әзербайжандық палуанды. Және Қырғызстандыққа келетін болсақ, кеше Алмат досымыз айтып кетті ғой. Ол жақта барлығы жаттықтырушылар да, палуандар да барлығы жас буындар жұмыс істеп жатыр ол жерде. Ақжол Махмудовты қарап отырсақ жаңағы. Кеше Шәршенбеков бар, Жоламан Мейрамбекпен күрескен. Барлығы қандай не жоқ та? Давление дейді ғой. Сондай жоқ, сондай еркін. Иә, қысым жоқ, өздерін еркін сезінеді. Ойларына келген мысалға прием жасағысы келсе жасай алады. Еркіндік бар да оларда. Сондықтан ашылып жақсы көресі көрсетіп бізде, бізде неге еркіндік жоқ? Неге бізде? Бізде шектеу бар ма? Бізде қысым бар ма? Қысым қай жақтан сонда? Бізде енді шектеу бар деп айттым мен, бірақ мысалы бұндай үлкен жарыстарда жаңағы әрбір ұсақ түйектер, мелочьтар рөл ойнайды бұл жерде. Біздің жаңа психологқа келіп қайтадан тіреледі. Мысалы біздің мен өз басымнан өткен тағы да өзіммен шамалас достарым бар, барлығын әңгімесін де отсаң жаңағыдай ұтылып қалсақ, қазір елге барғаннан кейін мысалы сборныйдан алып тастайды, одан кейін не істеймін, үлкен артында қысым болып тұрады да. Сондықтан өзінің несін көрсетіп, өзінің несін аша алмай қалады көп спортсмендер бар бізде Қазақстанда. Жақсы, енді құрметті көрермендер, тыңдап отырсаңыздар, біздің спортшыларды аса қатты сөкпеңіздер. Осыған дейінгі жасаған ерліктері, осыған дейінгі жасаған нәтижелері соны бағалайық. Әсіресе бокста, мысал үшін енді кешегі Василий Левиттің ұтылған әрине бізге өкінішті, бірақ дегенмен Василий Левиттің сонау 2016 жылғы Рио Олимпиадасының финалында көрсеткен өнерін қалай ұмытып кетеміз? Бізде кейде осындай жағы қынжылтады, әсіресе көрермен тарапынан неге ол барды, неге ана бармады, неге бармады деп. Егер де біз балуандарымызға, жалпы спортшыларымызға арқашан қолдау көрсетіп отсақ, бір қолдауды тек жеңісте емес, жеңілісте де бір кішігірім ол жөнінде түсіністік танытып отырсақ, балуандар тек бұл жарыста емес, өмір осымен тоқтап қалмайды ғой. Бұдан кейін де олимпиада болады, бұдан кейін де әлемдік азиялық жарыстар болады. Сондықтан да спортшыларға әрқашан қолдау көрсеткендеріңіз дұрыс деп ойлаймын. Мен сөйлескен барлық спортшылар осы әңгімені айтып жатыр.
Және енді я осы 16-ның ішінде енді мен көпшілігін өзің айтқандай жас палуандар күресіп жатыр дедің. Енді мен мына венгер жағы Лөрінсті көрдім. Сонымен қатар жалпы Грек-рим күресінде ирандықтардың алшысы түсетін асық алшысына түсетін палуандар ғой. Герои бар екен мына жерде. Сонымен қатар Өзбекстандық Бердімұратов ол да алғашқы айналымда армяндық палуаннан ұтылып қалды. Және Ресейдің атынан Чекиркин деген палуан күресті ол алғашқы айналымда жеңгенмен ширек финалда жеңіп қалды. Негізі бұл салмақта олимпиаданың екі дүркін чемпионы Власов қатысу керек еді. Власовтың обалына жолын кестеген ол әрине біздің Асхат Ділмұхамбетов. Өкінішке орай Асхат Ділмұхамбетов бұл олимпиадаға қатыспады, оның орнына демеу күресіп жатыр. Енді жалпы демеудің күресін айттық. Ширек финалдық сайыстар да өтті. Енді жартылай финал, жалпы жартылай финалға Ақжол Махмудов пен армениялық Чалян деген жігіт шықты палуан. Екінші жұпта ирандық герои мен жаңағы әлем чемпионы венгердің Лөрінс деген палуан шықты. Қайсысының мүмкіндігі көп? Бүгін бүкіл палуандарды қарап шықтың ғой күресін. Иә, мен енді өзімнің ойымша енді финалға герои мен ирандық палуан, қырғыз палуаны Ақжол Махмудов бауырым шығады деп ойлап отырмын өзім. Сол екеуінің мүмкіндігі өте жоғары болып тұр қазіргі сәтте. Жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, әлеуметтік желілерді қарап отырып бүкіл біздің спортшыларды жерден алып жерге салып жатыр мына спортсүйер қауым, жанкүйерлер. Енді оларды да түсінуге болады, бірақ біздің спортқа, бүкіл спортқа күрес қана емес, өзгеріс керек деп ойлаймын. Жүйені өзгерту керек. Бізде жүйе жоқ. Мына кішкентай балалардың спорт мектептерінен бастап мына жоғарғы ересектерге дейін өзгеріс керек деп ойлаймын. Ана жоғары жақтан бастап барлығын өзгерту керек деп ойлаймын. Иә, жалғыз жаңағы не емес, жүйе ол барлық түрде. Мына көрермендерге де айтарымыз, тек спортшыларды кінәлай бермей, спортқа дейінгі дайындығы қалай болды, оның дайындығы қай деңгейде болды. Ол енді намыс бар, жігер бар, жаңағы қазақы рух қайда деген әңгіме бәрі жақсы, бірақ дегенмен дайындығың жоқ болса, мүмкіндігің жоқ болса, қысым көп болса, сенде ешқандай нәтиже болмайды. Кеше оны Алмат бауырымыз дұрыстап айтты. Қанша жерде намыс болғанмен, мысалы, жаңа Жуаныш белдесуден кейін арада уақыт аз қалды. Мысалы үшін жаңағы үшінші орынға талас кезде, сол кезде уақыт өте тығыз болып, алқынып, жұлқынып шығып, басында ұтып тұрғанмен аяқ жағында күшім жетпей қалды. Ол күш деген темір емес, робот емес, сондықтан да түсіністікпен қабылдауларыңызды сұраймын. Жалпы енді ақыр әлеуметтік желіде отырады екенбіз, бізде барымызша қолымыздан келгенше мына ішкі чемпионаттар, мейлі ол аймақтық болсын, аудандық болсын, облыстық болсын, республикалық болсын, турнирлер болсын, сол турнирлерде белсенділік танытып мына ашықтыққа шақырамын. Себебі белден басып кетіп кейде Көке Жәкенің балдарын алып кету, Көке Жәкенің балдарына ақшасы барларға жеңісті беру бізде өте белең алып кетті. Бұнымен келісесіз бе, Дұршан? Иә, дұрыс айтасыз, иә. Бұл осылай жалғаса беретін болса, мысалға бізде мысалға Елдос Сметов дзюдода, қазіргі жастарды қарасаң, барлығы дзюдоға барады. Ол өйткені жаңа дзюдоның Елдос Сметовтердің өте пайдасы тиіп жатыр деп ойлаймын. Ал бізде қазір грек-римде мысалға алып үлгі алатын мысалға әлем чемпионы или олимпиада чемпионы жоқ қазіргі сәтте. Осы ақырғы неше үш олимпиада болды ма, сондай жоқ. Осылай жалғаса берсе мына грек-рим күресіне вообще жас буындар келмей қала ма деп қорқып отырмын вообще болашақта. Ешкім, ата аналары бұл спорттан ешқандай не жоқ, нәтиже жоқ деп балаларын бермеуі де мүмкін спортқа. Олай жаңағыдай енді қараулық жасаған чемпионаттардан кейін көп ата ана мысалы үшін балалардың психологиясына әсер етеді, көп ата ана одан жаңағы үмітін үзеді, күдік пайда болады. Сондықтан да спортқа қиянат жасамайық, жан жақты қолдайық. Бұл біздің ел, біздің қоғам. Сондықтан да кез келген біздің жеңісіміз ол елдің жеңісі, соған бәріміз атсалысқанымыз дұрыс. Досжан, енді бізде Нұрсұлтан қалды. Нұрсұлтан Тұрсынов
сол жигит туралы жалпы алдағы ол жигиттің сайысына жалпы басқа қазақстандық спортшыларға өзіңнің тілегіңді айтып жіберсең. Енді Нұрсұлтан бауырымызға келетін болсақ, ол Рио Олимпиадасының алдында ана допинг мәселесіне милдернат іштеп оны 4 жылға шектеткен спорттан сол 4 жыл бойы ол осы күрестен алыстамай өз жеке дайындалып, оны зборларға да ешқайда кіргізбеді ғой. Жарыстарға да шығармады. Соның өзі бір үлкен ерлік деп ойлаймын Нұрсұлтан бауырымыздың. Енді ертеңгі күн болатын жарысқа енді өз-өзіне сеніп бір Аллах қолдап енді бір жүлделі орынға ие болса деген дұғада тілеп дұғада отыр ғой Нұрсұлтан бауырымызға. Барлық спортшыларға енді сәттілік тілеймін. Еліміз енді бір жоқ дегенде бір алтынмен елге оралса деген деп армандап отырған, армандап отырмыз нәрсе алтын медальді. Барлық спортшыларға сәттілік. Иә. Көп-көп рахмет әңгімеңізге. Сізге де сәттілік, жұмысыңызға табыс. Олимпиада чемпион тәрбиелеп шығарыңыз. Қолыңыздан келет. Көп-көп рахмет. Жеңіс күндеріңіз көп болсын. Амандыққа. Жақсы. Сізге көп рахмет. Осылай күресті насихаттап, сізде күрескенсіз ғой кезінде. Енді мектепте бір шамала болды, бір тасып баратқан ештеңеміз жоқ. Бірақ енді жалғыз осы айналысқан спорт түрім грек-рим, сондықтан да енді солай болып қалды енді. Енді халық ел көреді, осылайынан насихаттап атқаныңызға үлкен рахметімді айтамын осы палуандардың атынан. Сізге де жұмысыңызға жеміс болсын, сәттілік тілеймін сізге де, рахмет сізге де. Жақсы. Сау болыңыз.